Қостанайда тұтынуға қажетті өнімдерді жеткізу қызметі тұралап қалды. 50-ге жуық кәсіпкер карантин кезінде жұмыс істеуден бас тартқан. Салдарынан дүкен сөрелерінде азық-түлік таусылып, химиялық тауарлар тапшылығы туындаған. Кәсіпкерлердің бұл әрекетіне өңірдегі қатаң режим ықпал етуде. Бизнесті жүргізуге қол байлау болған жағдайды биліктегілер қалай шешпек? Тілшіміз Айзат Қайырлыбекқызы тарқатады. Карантинге қарамастан таңнан бері қостанайлық кәсіпкерлер әкімдікті жағалап жүр. Жедел штабтың жұмысына көңілі толмаған 50 шақты адам билікке наразылығын айта келген. Олардың арасында азық-түлік сатушылары, тұрмыстық химия дүкендерінің иелері, тасымалдаушылары, тіпті ветеринарлар да бар. Солардың бірі Юрий Цымбал. Қала бойынша 1500 сауда орнына тағам өнімдерін жеткізумен айналысады. Алайда енгізілген шектеу оның қалада жүріп тұруын қиындатқан. То есть, если сейчас нам дадут 2 автомобиля. Сергек патруль базасына бір бірнеше рет тіркелуге тырыстым. Олар 10 шақты жүк көліктің тек 2-ін пайдалануға рұқсат берді. Біз бірінші кезекте супермаркеттер мен бизнес орталықтарға қызмет көрсетеміз. Сонда басқа дүкендер бос қала ма? Облыстарға тауарларды кім жеткізбек? Тұрмыстық химия дүкендерінің жағдайы тіптен қиындаған. Себебі карантинде оларға қызмет көрсетуге рұқсат жоқ. Жергілікті атқарушы орган бұны бас санитардың қаулысымен түсіндірсе, жауапты дәрігер керісінше әкімдікке сілтеп отыр. Ал екі ортада қалған кәсіпкерлер ауданда тазалық құралдары жоқтың қасы екенін айтып даурығуда. Ауылдарды айтпағанда қаланың өзінде тұрмыстық химиялық заттар атымен жоқ. Аймақтардағы саудагерлер күнде хабарласып, барлық шығынды өтейміз, жұмысқа шық деп қоймайды. Тіпті екі есе бағасын төлеуге дайын. Себебі тазалық құралдары еш жерде жоқ. Адамдар қарапайым қол жууға ештеңе таппай отыр. Ал қаладағы коронавирусқа қарсы жедел штаб кәсіпкерлердің өздері кінәлі дейді. Олар арыздарын қате жіберіп, қызмет түрін көрсетпеген. Кейбірі Сергек базасына тым көп көлікті қосуды сұраған. Карантин басталғалы бизнес тарапынан 18 мыңнан аса өтініш келіп түскен. Алайда оның 8 мыңға жуығы кері қайтарылған. Пытаются предприниматели нашего города получить разрешение на работу. Карантинде жұмыс істеуге болатын арнайы қызмет түрлері бар. Ол түзінде өздерінің бар жоғына қарамастан кей кәсіпкерлер рұқсат алуға тырысып жүр. Бұл дұрыс емес. Сондай-ақ көбінің құжаттары бекітілген талаптарға сай келмейді. Бірі бар болса, бірі жоқ болып шығады. Қала әкімдігі наразы топтың әр қайсысын жеке-жеке қабылдады. Алайда кәсіпкерлер өз мәселесін толықтай шеше алмай қайтты. Себебі жалған анықтама құжаттарының көптеп түсуінен шенділер жүріп тұру рұқсатамасына өтініш қабылдауды тоқтатып тастаған. Айзат Қайырлыбекқызы, Сымбат Али, Атамекен бизнес арнасы. Thank you.